Құрметті ағайын туыс, бауырлар, құда жекжат дос жарандар, әріптестер. Сіздерді аяулы анамыз Альфияның 60 жас мерейтойына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Жүрсің ау жаның жүдеп, айналдым жүрегіңнен, елжіреген. Той 2023 жылдың 8 шілде күні сағат 17:00-де басталады. Мекен жайымыз Астана қаласы, Петров көшесі 31, Әдемі Холл мейрамханасы. Той иелері жан жары Талғатбек, балалары, немерелері. Қуансын анам бүгін, қымбат қой амандығың, аяулы.